Құрметті достар, бүгін сіздермен Мади KZ, Лего KZ, крутой қазақ болып үшеуміз паркур өтпекшіміз. Бүгін біз қазақша сервер тауып алдық, білем, кір, содан өтіп қарайын дедік. Ал, стоп. Ал достар, оқы жүрек. Сәлем достар, мен сендерге сұрақтар қоямын. Алып кеттік. Сұрақтарын ой. Ей, әртүрлі түсіп, жерге түсіп кетсіңдер ғой. Арамдар! Е, Бақтияр, е, Лего. Ұйықтай алдым ғой. Білмеймін. Өліп қалшы енді. Йо, қиын ғой андай. Қалай өтіп отырмын сол көлді? Мен қазір блок салып өтемін сендер, таяқ жейсіңдер. И, рахатсың де, Бақтияр. Жейсіңдер. Мен қорқып қалып кетіп едім әйтеуір. Ал кеттік. Күшті мен. Лего. Мен блок салып кеттім. Білмеймін, мен өтіп бардым. Мама! Ұйықтап алайық қазір кешке. Ал дейді. Сұрақтар бөлмесі, сұрақтар бөлмесі. Е, маған көмектесіңдер, е. Ал дейді мынау. Ұйықтап алдым да, әйтпесе қайтып бастап кетеді. О, Лего KZ умер. Е, мынау дейді. Так, мұнда не қыл дейді, білмеймін. Қазір күт, күт. Әлемде не жоқ дейді. Е, мен басам. Әлемде не жоқ дейді, крутой қазақ қыз, мен өзім айтам. Мынау дейді. Алма жоқ дейді, алма бар ғой. Не, мене соқ жоқ дейді, мене соқ қорған өлбейді. Әлемде бәрі дайын емес дейді. Білмеймін. Мен қайдан білеймін? Білмеймін деген сөз. Басып қарайық, ашылды ма? Иә? О, білмеймін. What the fuck? Е, достым, мен күйіп қалдым. Сен қайсысын бастың жаңағыда? Досым, Білмеймін досым. білмеймін. Білмеймін де не шықты. Білмеймін, мен өтіп кеттім. Мынау дейді. Ал дейді, төбеде бір нәрсе де жазылып тұр. Лабиринт дейді. Мә, лабиринтке шығып жүр. Е, неқпен жүр, е, крутой қазақ. Мен қаяқтасың? Мында. Е, біздің е, бұл қамал жүр, мен білетін сияқтымын. Ол мына жақта жүр. Пачне мен бұрын Е, ойнадым. мен өтіп жүр. Мына жақта есік тауып. О, ана күтіп күт. Ана кімді күтейік? Мадиярды. Е, Мади KZ. Мади KZ. Я, сен қайдасың? Күттім артында. Кеттік Мади KZ-ке барып қайтамыз, Е, ә. қума, е, қума. Е, өліп қалсақ. Мади KZ. Мен стоп қойып айтамын Мади KZ келгенше. Әне Мади KZ кірді, кеттік. Ана түсіп кетті ғой, мә. Ана не Ричардсон? Не қылды? Ол вагонетка. Мади KZ. О. Суға барайық, кеттік Мадияр. Ағате. Ағате дейсің ғой. Өзім ағамды айта беремін. Кеттік суға барайық. Кеттік, ә. Мади KZ, неге ол жақпен кетіп жатсың? Жақсы, сендермен бірге барып барайын. Ал дейді. Ох. Бәріміз суға түстік. Неге? Мынау дейді, мынау мына жерде бір нәрсе жазылып тұр еді. Қараңдар. Молодец. Ұтыңдар. Ұттыңдар. Ұттың, ура! Неге сундук тұр, қараңдар. Ол вагонетка. Сундукта вагонетка бар. Қызырған ең. Ал отқа барайықшы, қызық үшін. Е, қызық үшін. Сосын қайта өтіп көрейік прикол. What the fuck? What the fuck? What? Ah! Ah, вода! What the? Oh. Ол өліп қалды. Қайтадан басайын. Мен өлген жоқпын, көрдің бе? Мен өлген жоқпын, сен қалай өліп отырсың? Өліп қалдым. Сен жаным атсың. Ат, скорость басып тұрасың. What the? Oh, не тағы да тірі қалып тұр екен. Вообще, осы аман қалу керек. Ал, фу. Мына қара. Келіңдер, балдар. Қазір баратын түсіп суға. Яққа келіңдер. Ал, достар, көрермендер, енді келесі сау болыңыздар.